Жігіттер, сіздер қай ауылдан? Қай ауыл? Ақмол? Ашып тұра беріз плакаттарды. Вот у вас специально Целиноград ауданының орталығында тұрмыз. Мына былай айтқанда киелі жер, қасиетті жер деп айтам. Бір 70-80 жыл бұрын жазықсыз көп адам қаза тапты. Аруақтар бізді қолдасын деп айтам. Бүгінгі тақырып жер, осы жер үшін болып жатыр, дүние жүзінде. Сондықтан өкінішке орай осы 20-15 жыл бұрын бұрыс менің ойымша реформаның кесірінен халқымыз өз жерінен айырылып қалды. Енді жасыратыны жоқ, шындық осы. Менің мақсатым және сіздердің мақсаттарыңыз деп ойлаймын, осы жерді халыққа қайтару. Мына осындай плакатымыз бар, жер халыққа қайтарылсын. Өйткені жер болмаса күнкөріс болмайды. Күнкөріс болмаса біз ұрпағымызға ешқандай білімді бере алмаймыз, ұрпағымыздың болашақты болмайды. Бүгінгі жиынымыздың уақыты протокол бойынша, рұқсат бойынша 3 сағат. Сондықтан баршаңызға микрофон беріледі. Менің ұсынысым, мына біз 10 жақтан бастасақ. Өйткені жиынымыздың нәтижесі 10 болу үшін біз 10 жақтан бастайық. Қалай қарайсыздар? Дұрыс па? Және де қасында тұрған белсенділерге басымды иіп, шын жүректен алғысымды білдірейін сіздердің аттарыңызды. Себебі мынандай жиында белсенділер болмаса, осындай жиын болмаса да, көп рахмет сіздерге. Абылай, Бегелу, Сел, көптен рахмет. Служба безопасности өзіміздің. Енді мына Шалқар ауылынан бастайық, я онда? Еркегеден бастаса шыққан жарайды. Қалай болды? Онда Секе, саған сөз. Жерлестер, бүгінгі бізді жинаватқан білесіздер, бұл жалпы латифундистардың қоймайтыншылары. Латифундистар біздің құқықтарымызды бұзғандары. Кезінде біз жерімізді сол кісілерге жұмыс істеуге, бірге жұмыс істеуге жалпы бергенбіз. Бірақ жылдар өте олар соны біздің сенімімізді жерге таптап, өздері бір собрание өткізіп, ес халыққа жеткізбей, айтпай, қолдарын жинамай, форум болмай, бір 7-8 адам жиналып, жерімізді өздеріне сұрып алған. Әр ауылда примерно схема бірдей, оны білесіздер. Олардың жалмауыздығы соншама бізге төлеп атқан 15%-ды соны бізге көп деп көрді. Қараңыздар, біз 85%-ын сол кісілерге беріп тұрдық. Білесіздер ғой, солай емес па? Солай. Жылына бір-ақ рет 15%-ды біз алып отырдық. Соны көптеп документтерімізді подделка жасап, мемлекет жер қорына өткізіп, одан кейін басқа ТО ашып, қайрадан сол берген ТО-ның басшылары өздері қайтарып алды. Басқа ТО-ның атын ашып. Мәселе бізде
Оразақта мына Башко деген біз оған жерімізді сеніп бердік. Біраз жыл жұмыс істеді. Жігіттер, будем развивать наш поселок, у нас все впереди деп, жалпы біз бір дастарханда отырып, жер деген бір дастархан. Содан бір тамақ ішіп отқанда арқамызға пышақ салды. 7 адам отырып собранияда, арасында қайтқан адам бар. 10 жыл бұрын қайтқан адам. Екі кісі біз вообще мүлдем онда болған жоқ та. Міне собрание. Мына жағында 300 үлескер жай қалды. То есть масштабты көріпсіздер ғой. 7 адам, оның өзі 4-5 өздері басшылар отыр. Сол жерде сөзді жалғыз ғана сол Башко сөйледі. Ол сіздерге құтас жаңағы жалпы. Жалғыз ғана сол Башко сөйледі, я бізде нарушение бар. Жерімізді дұрыс жұмыс істей алмай жатырмыз. Жерімізде дұрыстап жұмыс істей алмай жатырмыз. Жерімізде дұрыстап жұмыс істей алмайтырмыз. Бұл жерді жалпы мемлекеттің қорына өткізуге осындай шешім келтірейік деп, сол жалғыз өзі ғана сөйледі. Енді 2 айдан кейін басқа ТО-ны ашып алып, өзіне жаңағы жерді сұрап алды. Конкурсқа қатыстым дейді, енді оны білесіздер, қалай оның бәрі жасалатын. Өзі қайтарып берген ТО-ның басшысы ма, қалай оған басқа компаниямен келсе де, оны қалай конкурсқа жақындатты. Жемқорлық деген не осы? Олар, құрметті президент, біз сізге сенеміз. Біз сізден көмек сұраймыз. Халықтың баратын жері жоқ. Біз бәрін өттік. Бірақ бізге жауап. Біз білеміз. Қызыл, жасыл, сары. Қызылға жүрмейміз, жасылға жүреміз. Біздің құқығымызды бұзды. Қызылға өтіп кетіп, біздің бычытымыз шығарып, тоқтамастан олар өтіп кетті. Енді біз соны дәлелдеп беріп тұрсақ, соттар бізге шешімді пайда шығармай тұр. Сот жалпы халықтың жан айқайын түсінбей тұр. Жоқ, мынау былай деп бізді қайта жалпы даже біздің берген заявленияларымызды даже қарап тұрған жоқ. Енді біз қайда барамыз? Тек қана сіз қалдыңыз. Сіз бізге үміт бердіңіз. Жаңа Қазақстан референдум өтті. Вы нам дали надежду на то, что есть у нас хорошее будущее. Есть справедливость. Мы ищем пути справедливости на законных основаниях. Это первый земельный митинг. Это, наверное, первый шаг нового Казахстана. Жаңа Қазақстан бірінші қадамы осылай болып отыр, рахмет. Бірақ енді біздің жан айқайымызды тыңдаңыздар. Бізге көмектесіңіздер. Халықты ешкім тыңдамаса, ол қайда барады? Алаңға шыққысы келеді. Өйткені біз жалпы өмір бақи бізді кішкентай кезінен бізді үйретеді. Осы Қазақстанның заңымен өмір сүріңдер. Оңға солға жүрмеңдер. Заң бұзушылық жасамаңдар дейді. Бірақ бізге отырған мынау латифундистер, оның арасында чиновниктер біздің заңымызды бұзып тұрып, бізге қалай заңмен жүріңдер дейді. Бірақ біз сонда да осы заң аясында жүреміз. Қанша маңдай тер төксек та. Были провокации, хотели из нас сделать, то ли тех, кто сидит там за границей. Жоқ, біз тек қана заң түрде, ешқандай осы мемлекеттің заңын бұзбай, өз жан айқайымызды сіздерге жеткіземіз. Енді сіз бізге жаңа Қазақстан деп үміт бердіңіз. Енді на вас есть ответственность. Ол программаны сіздер бізге бердіңіздер, енді өздеріңіз осыны орындаңыздар. Дұрыс қой, халық? Өтінеміз. Халықтың жан айқайын залымызда асып
көмектесіңіз. Рахмет. Бұл жерде арнайы органдар тұр, бәрін олар бәрібір қалай болса да баяндап береді. Оған қоса өзіміздің операторымыз бар, сондықтан сөйлеген адам тікелей президентке сөйлеуге рұқсат. Өйткені президент мырза ол мемлекетіміздің басшысы, ол халық оған сенім артады. Сондықтан осында тікелей президенттің атына мәлімдемелеріңізді айтуға болады. Құрметті жерлестер, жер мәселесі әбден халқымды, қазағымның жылатып, осы жер мәселе 30 жыл бойы бәріміз қан қақсап, жердің пайдасын өзіне көрсетпей, ешкімге көрсетпей, сонымен келе жатырмыз. Менің есімім Сабыкенова Бибуля Алпысбаевна, я активистка Целиноградского района, обращаюсь к президенту от своего народа село Шалкар. Прошу сделать огласку и рассмотреть все жалобы, обращения, которые мы подали в районные, областные прокуратуры, местные маслихаты, антикоррупционные службы, касающиеся вопроса клановой мафии латифундиста Камзибаева Марата. После образования суверенного государства Казахстан образовались многие районы. Также образовался Целиноградский район, где был назначен аким района Камзибаев Саят Исенжулович. Управляя аким клановую мафию, с которой мы, жители села, не можем до сегодняшнего дня добиться справедливости. Брат акима Камзибаева Саята, Камзибаев Марат, образовал ТО «Шалкар Агроэкспорт», став директором ТО «Шалкар», оказав давление директорам 7 поселков Целиноградского района, заставил войти в ТО «Шалкар Агроэкспорт». После чего, обанкротив все села, стал манипулировать населением. Камзибаев Марат, а также его племянник Камзибаев Дулат, уже 25 лет управляли несколько сел района. За время правления товарищей Камзибаевых более 400 человек исчезли с реестра и были разобраны все здания, которые являются паевым имуществом. Какие-либо жалобы, обращения на Камзибаева по сей день не рассматриваются. Просим провести полный аудит ТО «Шалкар», взыскать все земли, которые он незаконно сдал в Госфонд и обратно же приобрел. Эти ТО не приносят прибыль ни народу, ни государству. Требуют также восстановить хозяев-пайщиков, которые выброшены за борт корабля. Земельная инспекция до сегодняшнего дня не принимает никаких мер. Верю, после этого обращения президент услышит все наши проблемы и даст восторжествовать справедливости. Благодарю за внимание. Ауылда, бізде Шалқар ауылда, бұл Оразақ, Мәншүк деген баяғыда Шалқардың бұлар отделениялар болған. Үлкен ауыл болған, бәлен бас малы болған. Енді сол ауылдың тұрғылықты, сол Камзибаевтардың ата-бабасы жатқан жер. Соларға доверие. Доверяя сол ауылдарымызда, бүкіл қандай миллиардный проектный зданиялар болған, соның бәрін разобрали, бәрін бычты шығарып, бір цветный жүр. Мен ойлаймын, ондай туолар пайда әкелмеген, осы уақытқа дейін солардың бәрін неге бұл государство алып қоймаған. Қайшама пайғы жерлер бар да? Қайшама жерлер, 47 мың гектар Шалқарда жер бар. 47 мың гектардың 27 мың гектары до сих пор егілмейді. 20 жыл егілмеген. Неге сол жерлерді біздің земельная инспекция ол жерлерді алып қоймаған? Вот возникает вопрос, почему наши органы, которые ведут контроль, не отрабатывают вопросы этих ТО. ТОлар дивиденд төлемейді. Налогты копейка төлейді екен. Қаншама жерлер бар, ол жерлерге бидай отырғызбаса, оның бәрі солонец болып өсіп кетсе, ондай ТОларды баяғыдан бері неге жаппай, возникает вопрос. Сондықтан требую полностью провести аудит по всем ТО, которые образовались с 1994 года. Өзі 94 жылы заң шығарда қайшама ТОлар бір ТОны тексеріс өткізілген жоқ. Сондықтан біз обращаемся к президенту провести полностью аудит. Правильно, Шалқар ауылы? Камзибаевтың халықтың жерін қайтаруға тілейміз. Арзақты арнайы келіп отыр. Қараңыздаршы. Көптен көп рахмет аға. Яғни жер мәселесі осындай маңызды екенін көрсетіп отырсыз. Рахмет.
Мен өз басым экономист болған соң мынандай ұсынысты айта кетейін деп тұрмын. Жалпы ата бабаларымыз өз қанын төккен жер үшін, мына Бошкой үшін емес, Терещенко үшін емес, Кулагин үшін емес, басқалар үшін емес қой. Олар осы біз үшін, ұрпақ үшін төкті. Сол үшін біз бүгінгі таңда 21 ғасырдың басында біз бұл жердің қызығын көруіміз керек. Балаларымызға аманат етіп қалдыруымыз керек. Сол үшін заңды түрде осы халықтың көңілінен шықпаған латифундистердің қолдарынан жерді қайтарып алып, біз жергілікті халыққа қолжетімді қылуымыз керек. Ол қалай жолмен ұйымдастыруға болады? Менің ойымша, ол менің ұсынысым ғана, мен сіздермен ақылдасып тұрмын. Сол жерді, жайылымдарды, егістік жерлерін жергілікті сол нақты ауылда кооператив құрып, сол кооперативке беру керек. Ал кооперативтің мүшелері осы дәл нақты сол ауылда тұрған адамдары мүше болу керек. Сонда әр адам сол кооперативтің мүшесі болады. Бірге жұмыс істейді. Сол кооперативтерге мемлекет тарапынан, үкімет тарапынан көмек қаражат бөліну керек. Себебі бүгінгі таңда мемлекет миллиардтап осы латифундистерге субсидия ретінде беріп отыр. Дұрыс па? Ал латифундистерге емес, тікелей халыққа, яғни кооперативтерге, жергілікті кооперативтерге техника жағынан, тұқым жағынан, агрохимия жағынан, солярка жағынан, су жағынан, басқа жағынан көмек көрсетілсе, сонда жергілікті халықтың күнкөрісі жақсарады деп есептеймін. Қалай ойлайсыздар? Мына байларды қойып, сол байлар ертең жергілікті халықпен бөлісіп отырады. Бірақ практика басқаша болды. Бұл схема, яғни бұл общественный договор деп айтуға болады, ол бүгінгі таңда істемейді. Істемейді бұл общественный договор. Сол үшін біз бұл общественный договорды бұзып, басқа бір схеманы, басқа общественный договорды орнатуымыз керек. Жоқ, кейбірлер Ресейге, кейбірлер қалаға, кейбірлер Германияға көшіп кеткен. Дұрыс па? Ол сол ауылға енді қатысы жоқ. Ал басқа қазақ, басқа Қазақстан азаматтары сол ауылға көшіп келеді. Олардың да мына кооперативтеге кіріп, мүше болуға құқылы болу керек деп ойлаймын өз басым. Солай ғой. Осындай схеманы біз жазбаша түрде, онда сіздердің аттарыңыздан мен үкіметке, президентке ұсынатын болам. Ана ескі схеманы алып тастап, біз басқа істейтін былай қоғамдық келісім шартты орнатуымыз керек деп ойлаймын. Ассалаумағалейкум жиналған қазақ елім, және де еліміздің басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы. Менің есімім Жанпейісов Хамзе. Талапкер ауылынан ақсақалды, ақ жаулықты, көп балалы ата-аналардың атынан келіп отырмыз. Мынау бағанадан айтылып жатқан сөз, мынау тек жер дауы ғана. Мынау біз өзіміздің ауылды айтып өтсек, біздің ауыл 97-98 жылдары совхоз жабылғаннан кейін талапкер болып ашылып еді. Сол күннен 2019-ға дейін ауылымыздың бүгінгі күнде ақсақалы Мәлгазаров Сабыр басқарып келді. Ол кісі осы басқарған уақытында ешқандай халыққа жақсылық жасаған жоқ. Енді 2019-дан бастап жаңағы Мәлгазаров Сабыр ауылдың халықтың пайын өзіміздің ауылдың жігіті Алпысбек Сәбит деген азаматқа табыс етіп еді. Міне 3-4 жылдың ішінде Сәбитті ауылға ештеңе жасаған жоқ. Халық әлі пайдан ештеңе алған жоқпыз. Мынау біздің ата-бабамыз, әке-шешеміз 50 жыл, 45 жыл ауылда еңбек етті. Механизатор болды, сауыншы болды. Ыстыққа да, суыққа да тозды. Енді бүгінгі күнде сол кісілердің алмай кеткен жерін біздің қудалаған мәселеміз мына соңында қалған бала-шаға немере салсын, сол қызығына жетсін деген оймен Қасым-Жомарт Тоқаев
Қасым-Жомарт Кемелұлы, біз сізге осындай жолдамамен халық болып, ел болып келіп отырмыз. Сізден біз өтініш, көмек сұраймыз. Сіз ел басшысыз. Біз міне жылдан асты осы аудан бойынша талапкер ауылы соттасып жатыр. Біз нақты ешқандай нәтиже әлі болған жоқ. Біз сізге айтар көмегіміз осы ауылдың, халыққа көмек беріп қол ұшыңызды созсаңыз дейміз. Халық жаңа Қазақстан деп қол көтерді. Сол жаңа Қазақстан осы халықпен өтіп болатын жаңа Қазақстан. Сондықтан елбасы біз сізден көмек талап етеміз. Көмек қылыңыз. Халықтың айқайын, дауын естіңіз. Сізге жетсін осы сөзіміз. Рахмет. Ассалаумағалейкум ауылдастар. Ассалаумағалейкум ауылдастар, жерлестер. Мен де талапкер ауылының тұрғыны болам. Тұрғылықты ата-бабамыздан бері келе жатқан осы жер мәселесімен неше жыл болды. Бармаған жеріміз жоқ. Сотты да өттік. Әділдік көріп атқан жоқпыз әлі. Нақты нәтиже. Асылхан болады. Казбеков Асылхан болады. 2000 жылдан бері ТУО талапкер болып келгеніміз 2004 ТУО жіті талапкер болып көшілді. Халыққа сол ТУО талапкерге көшкен не жердің жартысы да кірмеген, не айтады ғой, движимый, недвижимый имущество ол да кірмеген, жолшыбай жоқ болып кеткен ғой 40 адаммен бірге, еңбегі сіңген адамдармен. Енді 2004 3300 гектар ғана болып қалған жер. Нақты ол жерді өзі сол 97-тен бастапты, 2022 жылға дейін нақты ешкім білмейді жерді. Қанша бар, не қалғанын сұрасақ, ешкім сұраққа жауап бермейді. Хатта жібердік, былай да сұрадық, жоқ. Бармаған прокуратураға да бардық, следственный комитетқа да бардық. Енді күтіп алады, арқаннан сипалап шығарып салады. Нәтиже, жауап нақты жоқ, ешқандай. Қасым-Жомарт Кемелұлы, сізден өтініш, мынау халықтың зары дейді. Неше жыл соттасып жүрсек та, неше жыл қуалап жүрсек та, сол жартас болып қалып атыр. Ешқандай нәтиже көріп атқан жоқпыз. Одан қалы 2019 мынау директорымыз басқа директорға тапсырып, ол директор қарын ашқандығы сондай 100 адамды алып тастап 3 адамға бөліп алған. Оны бір жыл жүріп, соттасып әдеп доказать еттік. Соның өзінде результат көріп атқан жоқпыз. Құрметті президент, сізде халық болып, ел болып, көрші ауылдардан болып, талапкер ауылы Елордадан 6 шақырым жерде тұр. Жер мәселесі бір тұрсын, ішетін суға дейін жоқ бізде ауылда. Соған сізге көмек сұраймыз. Тек қана осы өзі күрессе нәтиже болмайды деп көзім жетті. Әр ауыл басқа ауылды қолдау керек. Өйткені ауылдың тұрғындары біздің мемлекетіміздің тең жартысы. Яғни жер мәселесі ол қазақтың барша Қазақстан азаматтарының ол күнкөрістің мәселесі. Себебі бұны сіздер менен де жақсы білесіздер. Ауылда жер болмаса күнкөрісті болмайды, жоқ күнкөріс. Мен енді тек қана осы облыстың немесе солтүстік Қазақстанды емес, мен бүкіл Қазақстанды аралап шықтым деп айтуға болады. Көп аралап жүрдім. Әр ауылдың проблемасы осы жер мен су. Енді әлеуметтік те мәселелер бар, оны жақсы білесіздер. Сол үшін біз ауылдарды біріктіруіміз керек деп шештім. Сол үшін мен арнайы саяси партияны ашам деп шештім. Біз тек қана бұлай билікке үндеу тастап, жалынып сұрап отырмауымыз керек.
президент Тоқаевтың бастамасы дұрыс деп есептеймін. Саяси реформа керек. Саяси реформаның арқасында жаңа партиялар пайда болуы тиіс. Сол заң бойынша сайлаудың арқасында біздің партиямыз жер қорғаны деген партия. Ол ертең мәжіліске кіру керек. Ертең үкіметті қалыптасу керек. Сонда министр болып, депутаттар болып, мына белсенділер, мен, сіздер өзіміз отырсақ, онда елімізде тәртіпті орнатуға болады. Өйткені жылдар бойы мен қаншама жұмысшы топтарына қатысып жүрдім. Үгіттеп, насихаттап, түсіндіріп, басыма ақ болып кетті. Бәрібір бұлай қағида тұрғыда өзгерістерді көріп жатқан жоқпын. Себебі неде? Өйткені жасыратыны жоқ. Депутаттардың өздері, министрлердің өздері, немесе олардың туыстары, бауырлары, туыстары, жекжат, құдалары өздері сол жерге латифундист болып ие болып жатыр ғой. Рас қой енді, жасыратыны жоқ. Шындық осы. Тек қана менің естуімше президент Тоқаевтың қолында жері жоқ. Яғни өзі латифундист емес болғанынан осы қарапайым халықтың үніне құлақ асады деген үмітім бар. Сол үшін оған мен айтып отырмын. Тоқаев мырза, құрметті президент мырза, өскен қазақпыз. Бірақ та оған қарамастан аталарымыз қайдан шықты? Бәрібір ауылдан шықты ғой. Бәріміз ауылдан шықтық қой, былай айналып келгенде. Сондықтан біз ауылдың мәселесін шешіп тастасақ, яғни біз қазақтың мәселесін шештік деп айтуға болады. Рас қой енді. Ардақты ағайын, мен қазір осы оператор үшін, видео жазбасы үшін қай ауылдан осында адамдар жиналды, соны айт берсек. Оразақ ауылы, Шалқар ауылы, Жанажол ауылы, Талапкер ауылы, тағы қандай? Жана Есіл деген ауыл, Қорғалжын ауылы, Қараөткел, Қарғалы, Ақмол ауылы, Қайтөбе, Майшұқыр деген ауыл. Міне, сіздер, мен өздеріңізге қатты риза болып отырмын. Әлбетте, мына осындай қанша градус, 30 градус па, осындай тұру оңай емес, білем. Айтпақшы, бізде су болу керек еді ғой. Алып келу мына халыққа беруіміз керек. Так, ендігі сөз Жанажол деген ауылдың белсенділері. Құрметті белсенділер, және де осы елбасымыз Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев осы біздің жан айқанымызды тыңдап, осы белсенділер арқасында осы біздің проблемамызды шешіп беруіңізді сұраймыз. Біздің мәселе мына жер мәселесі. Біз жер мәселесі осы жаңа айтып өткендей 94 жылда осы жер мәселесі берілді ғой. Содан бері міне 2000 жылы Туы Илинка деген болған. Қараөткел, Айы деген. Содан біз шығып, осы Ақмол, қазіргі Малинка болды ғой, соған берілген. Содан біраз адамдар осы жерлерінен айырылып қалды. Содан осының бармаған жеріміз жоқ, табылмадық. Қолымызда қағазы бар, несі жоқ, жеріміз жоқ, қағазы бар қолымызда. Енді екінші мәселе, сол жаңағы жердің, біздің жеріміздің жайылымы жоқ. Мал жайылмайды. Жылда ақша жинап береміз ел болып, мал жайылымға. Қай компания? Біздің Ақмол ғой осы, Башқорға несі ғой, Башқорға қараймыз. Башқорға қараймыз ғой, негізі жаңа жол несі осы жерінде соған беріп, жерін сатып аламыз. Өз жерімізді өзіміз сатып алып отыр. Ақша төліп, оның жалғыз мен емес, ел, жайылым. Енді осы сіздерден сұрайын, құрметті белсенділер, осы біздің жаңағы жеріміздің, жаңағы халық болған біздің мәселемізді, осы қағаз жүзінде қалған жерімізді қарастыруға атсалысып, осы көмектесуін сұрайын. Екінші мәселені айтып Ассалаумағалейкум, Жантас Қожахметов, Жанажол ауылының тұрғынымын. Осы таяуда міне орысша жазған айтайын. Близ села Жанажол установлена стихийная свалка.
который пополняется регулярно. Мусор со свалки разлетается в разные стороны, имеющиеся барьеры, не защищает окружающую среду. От множества пластиковых пакетов и бутылок. Стихийная свалка расположена практически на берегу озера Жаланаш и села Жанажол. Вокруг свалки часто пасется скот, который может отравиться полиэтиленовыми пакетами. Более того, вокруг свалки расположена территория миграции птиц, которые откладывают яйца и высиживают птенцов. Важно отметить, что свалка расположена напротив кладбища мусульманского, что само по себе является оскорблением чувств верующих людей. В связи с чем настаиваем на ликвидации мусорных стихийных свалки, короткие свалки. Село Жанажол. Бір секунд, мен бір-екі сөз қоса кетейін. Құрметті ағайын, экология ол да жердің мәселесі. Біз экологияға қарамасақ, онда біз ұрпағымызға қандай жерді қалдырып кетеміз. Сондықтан бұл мәселе өте маңызды деп білемін. Мына жерде экология министрі Серік Қали Беркешевке айтарым. Ана жолы өткен аптадамы 10 күн бұрын мен солтүстік Қазақстанға барған кезде дәл осындай проблема болды да, сіз сол келесі күні комиссияға жібердіңіз. Соған рахметімді айтамын. Және қазір сол ол да экологиялық проблема солтүстік Қазақстанда болды да. Яғни мына свалкаға арнайы комиссия келу керек. Өйткені Астанадан қанша бір 20 шақырым ғой мына жерде. Қандай ол қиянат, өлі риза болмай тірі байымас деген сөз бар қазақта. Мына зираттың қасында осындай қоқыстың свалкасы болса, онда атымыз не қазақ болады? Дұрыс па? Ал аруақтарды сыйламасақ не болсын, не болды? Сондықтан Серік Қали Беркешев мына жерге шұғыл түрде комиссияны жіберуіңізді сұраймын, талап етемін. Қай ауыл болу? Ассалаумағалейкум. Мен есімім Жанарикот, Майшық ауылынан Қорғалжын ауданы. Бәрімізде бұл ортақ мәселе ғой. Сол нақты айтайын деген біздің ауылда 38 мың гектар жер бар баяғыда. Соның 9 мың гектары шабынды, қалған егіне кетті. Қазір сол жерден өзімізге жер жоқ. Кулагин мен Оразалин бөліп алған. Бөліп алған. Солар алып кетті. Енді сонымен енді каким-то образом к общему надо прийти, соны бір шешу керек, бір тұжымға келу керек қой. Соны бір шешуіне бір поштарыңызды берсеңіздер, бір атсалысып, жас жоғарып қалған ол. Сіз осыны қолыңызға алып тікелей осыны шешіп берсеңіз, тұжымын жасап, шешімін келтіріп. Сізге ризашылығымызды береміз, халық алдынан басымыз иеміз. Ассалаумағалейкум, құрметті ауылдастар. Мен Тайтөбе ауылдан келіп тұрмын. Бәріміз осы бір мәселе, жер мәселесі болып тұр ғой. Біз Тайтөбе ауылында 7000 гектар жері бар дейді, бірақ бізге берген гектар жері мына гектар. Оны өздеріңіз білесіңдер, қазір ауылда 500-ден аса қарамал бар, 1000 жылқы бар. Сол 1000 гектар жаңа ішінде шабында бар, жайылым бар. Оны қайда біз малымызды жаямыз? Сондақта қыспақта деген осы сіздердің алдарыңызда кеттіңіз президентке. Мынау қасымызда асық түлік білім объединение деген бар, білім станция білесіздер, асық ұрып тұрғанда. Сол жаңағы жабылып жатыр, ол жері бар басқа Тайтөбе ауыл үлесінде. Соны бізге бермей ауылға, мына басқа кісілерге арендаға беріп жатыр. 6 таңға дейінгі. Сол жерді бізге қайтарса деп отырмыз, сол ауылға, Тайтөбенің ауылда. Кезінде біздің пайларымыз бәрі сол үлесімізді алып кеткен. Соған кеп осындай халықтың атынан кеп сұрап отырмыз. Рахмет. Қазір сөз міндетті түрде баршаңызға беріледі, уақытымыз бар. Менде мынандай бір ой, ұсыныс Жомарт Кемелұлы, президент мырза. Бүгін жексенбі маусымның 19 жұлдызы. Міне, біз қазір Ақмол деген ауылда жиналып тұрмыз. Целиноград ауданының ауылдарының тұрғындары, белсенділері. Ол қай ауылдар? Айтайық.
Бірлік. Қараөткел. Қараөткел, Шалқар, Ақмол, Талапкер, Тайтөбе, Қорғалжын, Байшұқыр, Жаңажол, Жаңа Есіл. Міне, осы халық, жергілікті халық сізге мынандай үндеу тастап жатыр. Жер халыққа қайтарылсын. Бүгінгі таңда істеп тұрған осы қоғамдық келісім шарт деп айтуға болады. Осы 20-15 жыл бұрын орнатылған жүйе, схема деп айтуға болады, ол қазір істемейді. Өйткені сол схеманың арқасында жергілікті халық өз жерлерінен айырылып қалып отыр. Күнкөріс көре алмай жатыр. Ауылда тұрған халқымыздың тең жартысы қатты қиналып жатыр. Сол жердің болмағандықтан жастар үлкен қалаға барып, көшіп, қалаларда үйсіз, күйсіз қаңғып жүр. Немен айналысақ, Құдайдың өзі ғана біледі. Сондықтан, дұрыс айтып тұрмын ғой. Сондықтан, енді мына ескі жүйені біз алып тастауымыз керек. Өйткені жердің иесі тек қана латифундистер ғана жер тек қана латифундистердің ғана қолында табылды. Жергілікті халық қатты қиналып жүр. Сондықтан, құрметті президент мырза, сіздің айналыңызда да латифундистер бар айтпақшы. Депутаттардың арасында латифундистер баршылық, министрлердің арасында латифундистер бар. Дұрыс айтып тұрмын ба? Бүгінгі таңда халық тек қана өзіңізге ғана сеніп жатыр. Себебі біздің білуімізше сіздің қолыңызда, сіздің туыстарыңызда жер жоқ, латифундистер жоқ. Дұрыс қой? Сондықтан сізге біз мынандай үндеу тастаймыз. Сіз мына мәселені қолға алуыңыз керек. Бізді тыңдауымыз керек. Өйткені өкінішке орай халықтың үні сізге жетпей жатыр. Ал халық міне қандай халқымыз сыпайы, халқымыздың сана сезімі қандай жоғары, міне қандай тәртіп, тек қана былай заң бойынша сізге айтып жатыр. Ол да біздің халқымыздың сана сезімінің өткен дәреже деп білемін. Алла разы болсын сіздерге. Алла разы болсын. Міне, сондықтан Тоқаев мырза, құрметті Қасым-Жомарт Кемелұлы, тек қана осы ауданның емес, бүкіл Қазақстанда жер мәселесін шешу, ол тек қана сіздің ғана қолыңыздан келеді, және ол сіздің міндетіңіз деп білемін. Өйткені бұл елдің басшысы, бұл елдің президенті сізсіз. Сондықтан жер халыққа қайтарылсын деп үндеу тастаймын. Қайтарылсын. Қайтарылсын. Рахмет, көптен көп рахмет. Ал министрлігімізді жалғастырайық. Осындай үндеу әсерлі болады ағайын. Бәріміз де осы бір мәселемен келіп тұрмыз. Жер мәселесі. Менің аты жөнім Алтынбек Марат Амангелдіұлы. Мен Қорғалжын ауданы Майшұқыр ауылынанмын. Біздің ауылда бәріміз сол жер мәселесімен келіп тұрғаннан кейін 38.000 гектардан қазір 700 гектар қалды. Жылқы жаятын, мал жаятын жер жоқ. Бүкіл шабындықтар бәрі егістік болып кетіп, енді Қасым-Жомарт Кемелұлы ауыл көтерілмей, қалада ешқандай не болмайды. Өйткені қалаға ет, май, сүт бәрі ауылдан келеді. Ауылдың жағдайы болмаса, оның бәрі қайдан келеді? Сол себептен біз сізден өтінетіміз, осы жерді баяғы пай дейді, пайымызды да білмейміз, қайда, кімде, Кулагин деген бүкіл жерді жаулап отыр. Ол біздің қазақтың ата-бабасынан қалған жерді өзіміз емес, бөтен қолда жүргеніне қатты қанжыламыз. Осы мәселеге жақсылап қарасаңыз. Ақмол. Осы Менің атым Жасұлан болады. Қазаққа жер. Менің есім Жасұлан болады. Біз осында Омырда тұрған, соның атын жаңа фабрика ашқан Capital Project. Сол ауылда тұрамыз. Бізде
Получается, 5 үй бар, 2 квартира. Қазір фабрика көтергеннен кейін жан жағын бәрін бытшын шығарды. Қазір мал да ұстамаймыз, ештеме істемейміз, ешкім бізге қазір көмек түспей жатыр. Біздің жаңағы сұрақ бойынша біз тоже әкімге де обращались, шешуге, қалай істеуге болады. Енді как без ответа дейді ғой, комиссия болады деді, не болады деді, ештеме қабылданбай жатыр. Сол біздің сұрағымызды шешуге көмек сұраймыз. Өйткені фабрикадан кейін, забордан кейін үй тұр. Санитар зона дейді ғой, 400-700 метр болу керек ауылдың арасы. Бізде ондай жоқ. Ес деген демала алмаймыз. Бала шаға шыға алмайды далаға. Ойнауға, нетуге, серуендеуге. Жаңа Мұхтар Ағасы айтқандай, министр экология. Сұрадыңыз ғой келсіндер. Срочный порядке келіп, бізді де қарап, неткерсе, соны өтеміз. Серікқали Брекешев деген министр үндеуіне құлақ асады деп ойлаймын. Көрсетеміз, жеткіземіз. Так, келесі сөз. Ағайын, кішкене жақынырақ тұрсаңыздар, жақсы болады. Спасибо большое. Всем здравствуйте, меня зовут Евгений. Я с Астраханского района, станция Желтым. У нас также те же проблемы. Нет пастбищ, нет сенокосных угодий. И за то, что вот латифундисты захватывают земли, спахивают его, у нас произошел полностью, почти практически вырез скота. У нас на населенном пункте 7 элеваторов состоит. И ни грамма зерна не падает в населенный пункт. Пришлось всем жителям практически, у нас было там более 1000 голов скота, а осталось где-то 150-200 голов максимум. К чему привело вот это вот все вот эти латифундисты к уничтожению сельского хозяйства. Так что мы тоже приехали с вас поддержать здесь и рассказать о своих проблемах. Спасибо вам, Касым Жумар Келимович, чтобы обратил внимание на это все. И чтобы наконец-то наши справедливо решились проблемы конструктивным путем. Спасибо за выступление. Я вот хотел бы добавить к этому. Енді орыс тілінде де бір-екі сөз айта кетейін. Когда, знаете, я вот там сижу в этих высоких кабинетах, на этих совещаниях, нас же не показывают, какой идет разговор, о чем идет разговор. Так вот там, на этих столах больших, в основном, когда обсуждается земельный вопрос, сельское хозяйство, в основном сидят главы разных ассоциаций, различных, фермеров, картофелеводов, овцеводов. Тағы көп қойылды, көп. Мен жалғыз ғана отырмын ана жерде. И когда я поднимаю вопросы тех, у кого нет земли, получается, что я там как будто бы в меньшинстве. Я и есть там в меньшинстве. Но я им всегда говорю, вот вы не думайте, что на вот этом совещании я один сижу и я в меньшинстве, а вы в большинстве. На самом деле, я им говорю, большинство это на моей стороне. Я им говорю, и вот президент должен это понять. Когда вы, господин президент, разбираетесь в сельскохозяйственных вопросах, кто к вам приходит? К вам приходят те, у которых уже тысячами гектаров есть в руках. Но село состоит не из них. Село состоит из тех, кто обездоленным остался. Кто в результате этой несправедливости без возможности растить детей остался. Это несправедливая система. И эту систему мы должны поменять. Вот эти январские события трагические, они во многом произошли, на мой взгляд, из-за того, что мы до сих пор не решили земельную проблему. Потому что если бы на селе была бы земля, она жастарға, Алматыға, базарға бару не бар? Не үшін барады ана жаққа? Өз ана малмен айналыспай ма? Не үшін барады ана жерге? Қаңғып барады. Не үйлері жоқ, не күйлері жоқ, түк жоқ. Сондықтан сондай жастар әлбетте ашынады. Әлбетте сосын осындай не алаңға барып, автоматқа дейін барады. Ал если мы решим земельную проблему, благосостояние народа улучшится очень быстро. У нас 40 миллионов гектар неиспользованных пастбищ. Вы представляете, 40, это больше, чем территория всей Германии.
где живет 80 миллионов человек. Если мы эту землю просто вернем в оборот, вот сельским жителям дадим пользоваться, то благосостояние нашего народа, а ведь у нас половина живет на селе, благосостояние резко вырастет. Кредиты все погасят сразу. Народ сразу снимет с себя вот это кредитное ярмо. Вот это рабство себя снимет там сразу. Появится платежеспособный спрос в экономике, потому что у народа деньга появится в кармане, они начнут потреблять. Это толчок малому среднему бизнесу будет. Я экономист, я говорю, как оно должно быть. Вот какое значение я уделяю земельной проблеме. Прежде всего, мы должны начать реформы земельные. Вот о чем речь я веду. К сожалению, вы меня не принимаете, господин президент. Маған не берші, операторный балам. Когда я вот, мен сіздерге айтайын, 19 жылы мен ана қазан айында президенттің қабылдауында болдым. Сол кезде мен 7 ұсынысымды айттым, 7. Сол 7 ұсынысымның 6-ы заң болды ағайын. 6-ы заң болды. Яғни менің ұсыныстарым орынды болды деген сөз. Мен топас ойларды айтпаймын ағайын. Мен өйткені өзім экономистпін, білем қалай болу керек. Сондықтан президент мырза, бұл мәселені біз 1 жылдың ішінде шешіп тастауымыз керек. Өйткені оған бәрі бар, технология бар, бұйрық бар, дайындап қойдым, қабылданды. Тек қана осы шенеуніктер, нақты айтқанда, Қарашукеев мырза, министр мырза, ол заманауи технологияға қарсы. Қазір жол бермей жатыр мына космомониторинг, цифрлық мониторинг деген мәселеге. Жол бермей жатыр. Ал мына бірыңғай аграрлық салықты енгізейік деп отырмын. Олар қарсы оған. Тағы да. Субаренданы тыйым салынды, Құдайға шүкір, бірақ субаренданың санкциялары жоқ. Біздің мысалы заңымызда Құдай өз сақтасын, біреу адамды өлтірсе санкция бар ғой, өйткені ол қылмыс. Біреу ақшаны ұрласа, жемқорлыққа батып кетсе, оның санкция бар, түрмеде отырады. Ал субаренда үшін ешқандай санкция жоқ. Ал оны қалай түсінуге болады? Оны біз қарастыруымыз керек. Өйткені заңды біз түзетпей, халықтың көңілісі көтермейді. Міне, дұрыс қой енді. Ал енді митингімізді, жиынымызды жалғастырайық. Қай ауылдың қарауыт кеткеніз? Өз-өзіңізді таныстырып кетіңіз. Ассалаумағалейкум халқым. Мен мынау Қараөткел ауылының тұрғылықты тұрғынымын. Қараөткел ауылы деген атым Қасенбаев Дәулет Бексұлтанұлы. Сол ауылда туып өскен жерім. Енді мен мынау Астананың жанында ең бірінші ауыл. Мынау ең бірінші ауыл болғандықтан мал жаятын жер жоқ. Жаңағы ауылға айтып, малдарымды жаңағы 2005 жылы бізге айтылған. Манайдан 5 километр жер мал жайылымы. Бұл халық жаңағы өсіп келе жатыр, жаңағы жер беріледі, бірақ ауылдың жанындағы мал жайылым қалады деген. 5 километр жерде. Бірақ өкінішке орай, оның бәрін қазіргі уақытта таратып беріп тастаған. Мен сол ауылдың малын, қара малын бағып отырмын. Осы біздің жолдан өтсеңіздер, мына Ақмолдың осы Қорғалжын жолынан өтсеңіз, көресіздер, жолдың жегінде жүрмін. Енді жолға жақындатайықсы, жолға жақындатпаңдар деп тағы да бір бәлет алады олар. Штраф дегенде. Олардың қолдарында тұр мысалы. Ендігі мәселе осы жерімізді, жаңағы ауылдың 5 километр жерін, малдарын жайлатын, тұрғылықты адамдарын жайылып жүрген жері 150 гектар жер ғана мал жайылымға қалған. Соның бәрі, оған басқа жердің бәрі беріліп кеткен осы уақытқа дейін. Бірақ сол жер берілген жердің біреуінде де тұрғылықты бір адам алмаған оны. Мен тұрғылықты адам болғаннан кейін біліп отырмын сол жерде қанша жер бар екен, қанша жерді кімге беріп тастағандарын. А сол беріп тастаған жерлерді ауылға қайтарсын. Ауылды малы бағылатын жерге қайтарсын. Ал ауыл дегеніміз, бұл жаңағы малымен күн көріп отқан ауыл. Ауылдың тек қана малын бағып отыр мысалы. Сол жаңағы 1-2 сиырын бағып күн көріп отқан малдарына жерді қайтарылсын. Мысалы Илинканы жаңағы бұлай білетін адамдар жаңағы тура шетіне дейін қазір ауылдың сырты, ол ешкімге қарамайды да қазір. Біздің ауылдың әкіміне барып айтсам мен ауылдың ішіне қараймын дейді. Сыртындағыны қарай алмаймын дейді.
сыртындағыны облыс қарайды, район қарайды дейді. А бірақ оны еститін облыста жоқ, районда жоқ. Өйткені ауылда отырған мына өзіміздің әкіміміз ауылды басқарып отқан. Оны не құлағы естімейді, не көзі көрмейді. Айтсам теріс қарап өтіп кетеді. Мен берген жоқпын дейді. Мен айтам, мен жарайды, сен берме. Саған дейінгілер беріліп кетті ғой. Соны енді қазір ауылдың малын жаюға қайтарып беріңдер дейді. Соны қайтаруға мынау елбасымыз, президентіміз Тоқаев мырза осынау ат салысыңыз. Біз өйткені мына Астанадан шыққан бірінші ауылымыз Қараөткел ауылы. Бұрын Илинка дейтін, қазір Қараөткел. Бірінші ауыл, ортаны Астана мен ортан бір жол ғана бөлініп тұр, объездной жол дейді. А сол жолдың жаңағы Әжіптауыр халқы бар, 30 мың халық бар. Сол 30 мың халықта 150 гектар жер ғана мал жайылымға. О жерде 2 табын қара мал жатыр, 2 табын қой жатыр, және 1 табын жылқы жатыр. Ауылда 1 табын өзі, үлкен табыннан. Ауылдың халқы бағылатын. Сол жердің бағылатын жері 150 гектар. Өздеріңіз ойлап қарап көріңіздер, 150 гектарға сондай 5 табын малды сыйғызу мүмкін ба? Мүмкін емес әрине. Сондықтан Қасым-Жомарт Тоқаев президентіміз осыны қарап, осыған өзіңіз бет бұрып, бірінші Астананың жанында біз бірінші ауылымыз ғой. Басқа ауылдарға енді алыс деп бара алмасаңыз, осы ауылға келіп көріп кетіңіз. Малдың басына жайылып жүрген жерін көріңіз. Жаңағыдай жайылып жүрген көрсеңіз, өзіңіз айтасыз, мына жерде қалай мал жайылып жүрсіңдер деп. Осыны бір мәселе. Жаңағы және де бұл ауылдың тең жарты жерін карьер ашып тастаған. Жаңағы малдарымыз карьерға барады, түсіп кетеді шұңқырға. Қаншама карьерлар, шұңқырлар қазылып қалды. Соғанда жаңағы карьерлардың бастығын тағы әкімге айтса, ол айтады, мен білмеймін дейді. Соларға сіз өзіңіз бетіңізді бұрып, жаңа қазған адамдарға соны қайрадан жапқыздыңыз. Қанша жерін қазып тастап кетіп қалды. Жаңағына жерді тастап кетіп қалды. А қазатындар әлі қазып жатыр. Күнара кеп қазат. Әй, мына жерді мен жерім дейді. Жаңа сұрады. Мен айтам, мен тұрғылықты ауылым, біз ауылдың сыртында жүрміз. Аттың үстінде мал бағып жүрміз. Қалай сен жерің? Біз осы ауылдың тұрғылықты адамдар білмейміз. Жоқ, біз бұрын алып қойғанбыз. Әкімімізге айтсақ, айтады, меған дейін алып қойған деп, бұл ат-тонын алып қашады. Сондықтан мына президент мырзамыз, сіз енді біздің елімізді, Қазақстан мемлекетін басқарып отырсыз. Осыған келіп, өзіңіз бір бетіңізді бұрып, осындай жаңағы қазып атқан жерлерді жаңағылай айтып, өзіңіздің тікелей сіздің бір ауыз сөзіңізбен соларды жапқызып, мал жайылым жерімізді кеңітіп берсеңіз, сізге мында бір алғысымызды айтамыз. Халықтың атынан сізге айтарым осы. Және де бұл екінші мәселе. Үшінші мәселе, біз сол Қараөткел ауылында бұрындан тұрамыз, жаңа мусор төгетін бір яма бартын. Ауылдың шетінде, үкімет уақытында ол жер карьер болған. Сон жаңағы қалталы бір жігіт келді алды. Жаңағы мен мына жерге ауылдың мусорын төгетін завод салам. Сол заводтан халыққа жылу өремін. Жаңағы бұл жерді мен қатырам осы. Ауылдың бүкілін көтерем деді. Енді жаңағы 30 мың халыққа қазір мусор төгетін жері жоқ. Мен мысалы жаңа мал жайып жүрмін ғой. Келетті газельда менің қасыма төгіп кетеді. Атпен жетіп алғанша қашып кетеді. Жаңағы айтсам маған айтады, жаңағы әкіміміздің сөзі. Сен оны төгіп атқанды көрсең дейді. Фотоға түсіріп алып маған жеп кел, мен сосын шара қолданайын. Сен не айтасың деймін. Ондай шара емес. Оларға сен тікелей мусор төгетін жер бер. Сонда халық далаға төкпейді. Жаңағы шұңқырына төгеді. Мусор қабылдайтын жерге төгеді. А жаңағы неге жаңағы жігітке мусор қабылдап алам деп 9 гектар жер, 13 гектар жерді алған. Бірақ қазір қабылдамайды. Бір машина жаңағы мусорымызды алып барсақ, КамАЗбен алып 7 мың теңге сұрайды. Енді 7 мың теңге бір үйде 10 машина мусоршы қыс бойы мал жиналған мусор бар, боғы. Боқты қабылдамайды ол жерге. Біз анандай қабылдамаймыз, мынандай қабылдамаймыз. Қазір енді дәл осы уақытта ештеңе қабылданбайды. Сондықтан мусор төгетін жерді бізге беру керек. Жаңағы карьердағы жаңағы әкімге айтам, мына карьердің шұңқырларын алып бер десем, о жақта жол жоқ әрине. Мен алып берейін дейді. О жаққа бару үшін ол ауылдан 6-7 километр жер. Сондықтан көрінген жерге мусор төгеді. Сол экология бастығы осы Илинка Қараөткел ауылын келіп, бір өзіңіз көзіңізбен көріп, ауылдың ішінде болсын, сыртында болсын, мусордан жаңағы малдар қарамал деген, ол жаңағы мусорға жаңағы ең жақын мал қарамал. Мен білетінім. Өйткені басқа мал жоқ бізде ауылда. Қарамалмен баклажкасында шығады қарамалдың ішінен. Осыған экология бастығы келіп тікелей мына Қараөткел ауылына, ең жақын ауыл Астанадан,
Соған келіп, көріп, осыған бір шара қолданыңыз. Президентіміз келіп тексеріңіз, көріңіз. Бір ауыз сөзіңізді айтып, тікелей жаңа бұйрық беріңіз, осы ауылға келіп қарасын деп. Шара қолдансын. Рахмет барлықтарыңызға. Экология мәселесі біз мынау карьера туралы осы неше ай бойы жүгіріп жүрміз, осы Оразақтың жігіттері. Карьерлердің бәрі әнігіне біраз карьерлер жабамыз дегенбіз. Сонда ол карьерлер осы прокурор болды, районный әкім болды, солардың көзінше айтты. Ауылды бюджетте, 4-ші бюджетке квартал сайын 15 миллион салайық. Сонда олар баяғыдан бері сол ақшаны неге салмаған екен? Ең бірінші. Екіншіден, мынау район бойынша 18 округқа бірақ эколог астында мәшинесі жоқ, қолында дроны жоқ. Сонда ол қалай тексеріс жасайды? Сондықтан обращаюсь все вот эти правоохранительные органы, касающиеся экологии, транспортная полиция. Соответственно, бізде не хватает сотрудников. Я обращалась к Таткееву лично. Неге бүкіл районға бір эколог, оның өзі мәшинесі жоқ, қолында дроны жоқ, еш нәрсесі жоқ. Для каких целей бұл сонда тұрған? Жай зарплата алып тұрған азамат па дегенде, ол заң бойынша солай, жағында бізде сокращение болады. Мынандай жағында беспредел болып отқандай қандай сокращение болады? Сондықтан будем требовать расширить штат транспортной полиции и экологии. Ардақты ағайын, үлкен ақсақал сөз сұрап жатыр. Қараөткел ауылының тұрғынысыз ғой, иә? Ассалаумағалейкум. Менің атым Сайын Амангелді. Қараөткел ауылында тұрам. Енді мынау бүгін көтеріп жатқан мәселелеріңіз өте дұрыс мәселе, және уақытылы айтылып жатқан мәселе болды. Былай қарасақ, шынына келгенде ата бабамыз, былай қарағанда шынына келгенде ата бабаларымыз кешегі күні найзаның ұшымен, қылыштың жүзімен жаулап алған жерлер еді. Бүгінгі күні сол жерді өзіміз пайдаланбай, келген кеткендердің бәріне бөліп беріп жатырмыз. Осында тұрыс айтты, шынына келгенде Германияда, Россияда, басқа елдерден келгендердің барлығы алып кетіп жатыр. Ал енді менің бір ұсынысым бар. Осы жердің барлығын жаңағы алам деген кісілердің бәріне анау жақта Баршын деген ел бар. Сол елдің жанында толып жатқан үлкен аймақтар бар. Сол жерден жерін берсін де, сол жерге отырғызсын, сол жерде жұмыс істесін, халыққа сол жерде қызметін көрсетсін. Ал енді бүгінгі күні өзіміздің үйіміздің жанындағы 1-5-10 гектар жерімізді өзімізге қалдырсын. Ал енді мынау неге шынына келгенде ауылдың малы шығатын жер де жоқ, жайылым да жоқ, дәнеңе де жоқ. Оның барлығы уақытында шенеуніктердің бәрі бөліп алған жерлері. Сол шенеуніктердің барлығы былай қарағанда бөліп алсынақ, ал сол жерде солар жұмыс істеп жатыр ма? Ешқандай жұмыс жүргізіп жатқан жоқ. Оның барлығы біреулерге беріп қойып, біреулер арқылы жұмысын жүргізіп жатыр. Сондықтан осындай жағдайдың бәрін ескере отырып, президент жолдас осы жағдайдың бәрін қарай отырып, ауылдың жағдайын қарап, жаңағы осындағы айтқан азаматтардың ауылға келіп кетіп, көріп, біз Қараөткел ауылы шынына келгенде Астанадан 8 шақырым жердеміз. Ал енді былай қарасаңыз, неге Астанада келген басқа елдің азаматтары, солар мысалы осы ел қалай екен, жер қалай екен деп келіп көрсе, елімізге жұртымызға ұят. Енді сұрай бергенде оған беретініміз дегенде жоқ қой, бірақ дегенмен сұрамаған балаға ешкімді емшегін бермейді, атасы да анасы да. Сондықтан сіздерден қарай сұрайтыным осы мәселелердің бәрін қарап шешімін тапса деп ойлаймын. Мынау біздің елде
көптеген жерлердің барлығы міне Қамзебаев деп жазылып тұр. Кулагин, тағы да Башко, осылардың барлығы өздері жерде жұмыс істемейді. Анау жоғарыда отырып, ананы істемен, мынаны істемен отырған адамдар. Сондықтан оларды да жерге түсіру керек. Жерде жұмыс істесін. Содан кейін барып халыққа өнеге айтсын. Бізде еңбекші деген жер бар. Сол еңбекші деген жерді бір адам сатып алып, сияқты көптеген мәселелер көп. Соның барлығы шешімін табу үшін жаңағы Қасембаев Жолдас айтқандай жіберіп, осы жерді халықпен кездесіп, жағдайды көрсеңіз екен. Алла разы болсын аға. Мен басында айтып кеттім ғой, осы бізге келу оңай болса, мүмкіндіктері шектеулі ағамыздың осында жиынымызға келіп қатысуы өзі қандай маңызды. Сондықтан президент Тоқаев ақсақалымыздың сөзін естіп, дұрыс қорытынды жасайды деп үміттенемін. Оқиғадан кейін басталды. Сондықтан менің ұсынысым, енді қазақты, жалпы Қазақстан азаматтарын не құтқарады? Менің ойымша ынтымақтастық қана құтқарады. Біз бір болсақ, онда мақсатымызға жетеміз деп есептеймін. Сондықтан осы қаңтар айында 200-ден адам қаза тапты. Осы кішкентай балаға дейін, білесіздер. Сондықтан менің ұсынысым, біз осы нақақтан нақақ мерт болған аруақтарға былай тағзым етіп, 1 минуттық үнсіз минутаны жарияласа, қалай қарайсыздар? Бәріміз түргіп тұрып, еске алайық, жарай ма? Жарық болсын. Ал апай, ауылдардың тұрғындарына сөз беріледі. 10 жыл бұрын 1 гектар жер алғам, соған мал өсіріп жатырмын. Бірақ документімді әлі қолыма алған жоқпын. Кезінде акцияға қатысып алғамын. Алынба баш, менде келген себебім бүгінгі жер мәселесі болғаннан кейін әдейі сағат 7-ден келдім. Сөзімді Қасым Жомарт Кемелұлы тыңдаймын еді. Өйткені мен өзім кәсіпкермен деймін, 10 жылдан артық жұмыс шаруа істеп жүрмін. Артымда 3 жұмыскерім бар, жолдасым бар. Менің мәселем жаңағы 1 гектар жерге мал қайырам, бірақ жаңағы айтып кетті ғой, жан-жағы толған мусор, қоқыстың барлығын төккен. Ал мен 10 жылдан бері 1 гектар жерді акцияға қатысып алғам, бірақ әлі документімді бермейді. Судың арасында тұр, сол үшін саған. Ол бітпейді деп бітіре алмай жүрмін. Яғни енді ар жағында 20 гектар жерді Қытайға кірпіш зауытына берген. Жерді талқандап, жердің 1 метр қыртысын алып, бірақ қопарып тастады. Ал аяқ жағында 200 метр жерге ағаш отырғызуға кешеден бері жер берген, ағаш отырғызып жатыр. Ал мал жайған сайын көремін, барлық жерде қасық бар. Ал өзі берген 1 гектар жерге мал жаян ба жоқ, әлі қорап ұстайын ба білмеймін. Бірақ еңбегімді жалғастырып келемін. Бір мен емес, халықтың жағдайы солай. Қазір ауыл көркеймей, адам көркеймейді. Өйткені жастардың бәрі қалаға ағылып кетіп жатыр. Мал бағайын десе, мал жоқ, оны жаятын жер жоқ. Ал біз үлкен адам болғаннан кейін енді ата-бабамыздан көріп келе жатқан кішкене төзімділігімізбен келе жатырмыз. Ал жан-жағында мал болмағаннан кейін адамда көз не жоқ. Мысалы сүт, ет, барлығы ауылдан келеді. Жаңа жігіттер айтып жатыр ғой, жаңа айтайын. Ол дұрыс айтады. Ауыл көркеймей, қала көркеймейді. Қасым Жомарт Кемелұлы ең бірінші сіз жолдауыңызда айтып жатады. Ауылды көркейту керек дейді. Ауылды қалай көркейтеміз? Жері жоқ болса, еңбек істейтін халқы жоқ болса, барлығы барар жері сөзі тыңдалмайды, өтініш берсе қаралмайды. Судьяларда мысалы сотқа да бардық біз сол үшін.
ол да дұрыс шешілген жоқ. Жалпысы әділдік жоқ деп айтамын мен. Қазір халықтар неге митингіге шығады? Сөзі тыңдалмаған соң шығады. Мысалы, ол қарнымыз ашты деп шықпайды. Халық қасиеті кеткеннен кейін шығады. Оны мысалы апарып қамап белсенділерді, бірақ олар аштан өліп барамыз, біз өзіміз ғана өлдік демей, халқы үшін, бұрын халқын қорғау үшін қанын да төккен жер үшін. Менің айтарым сізге мынау халықтың жан айқайын тыңдап, кеткен жердерді қайтарып. Мысалы, ауылда барлық жерде қазық бар деп мен өзім айтып тұрмын, өйткені мен мал бағам далада жүремін. Сонда сол қазыққа егін еккен жоқ, мал баққан жоқ. Алдына 10 жылдан асты қазық қағып тұрғаны. Ал сұрасаң жаңа Қарастөбедегі жігіт айтты ғой, ешкім білмейді. Ол сонда қалай алған жер? Мысалы, мен Аксемен алған 1 гектар жерді әлі құжатын бітіре алмай жүрмін деп отырмын. Мен сотқа барам ба, бұны естимін деп отырмын. Сонда ол қалай алынған жер? Мысалы, қолында қалтасында ақшасы бар, бет беделі бар алады. Ал біз сияқты қарапайым адамдар сөзіміз өтпейді, жаңағы тіліміз жетпейді. Білмеймін не істейтін. Қазақ өзінің жерін қорғап, елін қорғамаса, еш жақтан ешкім алып әкеп бермейді деп ойлаймын. Мына жерде я дополню. Біз қазақ елі осы январьский событиядан кейін қазақ елі батырлар деген чат аштық. Өзі Целиноград ауданында 18 округ бар екен. Әр округтан 5 адамнан жинап жатырмыз. Активистер, жүрегінде иманы бар, адалынан жүретін азаматтар жинап жатырмыз. Сондықтан бізде қазір уже біздің чатта 6 ауылдың азаматтар бар. Ертең бізге қосыламыз десеңіздер, біздің жаңағы телефон номерларды жерде жігіттерден алыңыздар, сөйтіп чатқа қосайық. Бұл жер мәселесі мына кісі айтып жатыр ғой, мен жалғыз шеше алмаймын. Бұл тек қана біз бәріміз біріксек, сонда ғана шешіледі. Ең бірінші. Екіншіден, о жерде біз чатта, мен сразу район әкіміне айтқам. Ертең біз екінші чат ашамыз. Ол чатта район әкім, начальник РОВД, прокурор, экология, все представители исполнительных органов сол чатта болады. Сосын жаңа белсенді азаматтарды қосамыз. Сөйтіп осындай шыққан вопростарды совместно межведомственно шешеміз. Соған енді жаңа Қазақстан болғаннан кейін, жаңа Қазақстанда біз прозрачный государство, прозрачный Казахстан, прозрачный управление деп соған кірісеміз. Енді соған бізге біргеміз десеңдер, бәрін жаңа Абылайхан деген, Серік деген маған хабарласып, қазір осы митингтен кейін келіп телефондарыңыз беріңіздер. Бәрін де қосамыз. Ағайындар кешіңіздер, мен жаңа бір сөйлегенде бір ауыз сөз ұмытып кетті. Осы бүгінгі бәріміз жиналып тұрмыз. Жиналғанда осы халықтың қамы ол. Ал енді осы халықтың қамын ойлайтын ауданның белсенділері қайда? Белсенділері қайда ауданның? Олардың белсенділерінің, яғни халықтың қамын ойлап жатқан олар жоқ қой деймін. Белсенділер емес, ол биліктің өкілдері шығар. Биліктің өкілдері. Белсенділері тұр ғой енді. Биліктің өкілдері. Әкімдерді айтасыз ба? Сырттан қарап жүр ғой бәрі олар. Жоқ, сырттан қарағанды ішке кіріп отырсын. Мысалы, анау жер шаруашылығын басқаратын ауданның басқармасы бар. Сол сияқты тағы да басқа өкілдері бар. Солар неге осында тұрмайды? Халыққа неге бірге болмайды? Халыққа неге бірге болмайды? Яғни халықтың қамын ойлайтын олар жоқ. Олар жоқ. Әркім өзінің қамын ойлап, әркім өзінің жағдайын ойлап жатыр. Ал енді шынына келгенде осы жағдайды жеткізу керек. Халықтың қамын ойламаған азаматтардың бірде-біреуі халыққа қызмет істеймін деп ойламасын. Соты бар, прокуроры бар, роботысы бар, тағы басқалар бар. Себебі бұрынғыдай емес. Қазір әрбір өкілді халық сайлайтын болады. Халық. Сондықтан ағайындар осы жағдайды тоже айтып, жоғарға жеткізіңіздер. Өте орынды сөз, мен дәл қазір сол туралы айтып кетейін деп едім. Шынымен де неге жергілікті әкімдер осында келмейді? Халық жиналды ғой. Тіпті мына құрметті президент мырза, сіз мына осы жергілікті әкімдеріне айтуыңыз керек. Неге халықтың алдына келмейді? Сұрақтар көп қой.
неге келмейді, келу керек еді. Және айтпақшы президенттің осы бір ай бұрын жарлығы бойынша, бір ай бұрын шыққан жарлығы бойынша жергілікті әкімдер міндетті түрде жергілікті халықпен кездесу керек, халықтың алдына шығу керек. Және құрметті ағайын, біз енді ауылдың өкілдері түгел сөйлеп болды ғой, иә? Қазір мына адвокатқа 2 адамға сөз берем, сосын жиынымызды қорытындылайық, жарай ма? Жақсы. Иә, былай айтайын. Жалпы осы митингтер, бейбіт шаралар туралы, жиындар туралы. Доброго дня. Немного волнуюсь, потому что не привычен выступать на большую аудиторию. Приветствую вас, дорогие соотечественники, сельчане, пайщики, участники ТО. Я действующий адвокат, практикующий. У меня 2 кейса, 2 деревни, 2 аула. Это Жанайсиль, Новая Шимка, которая пришла ко мне в 2020 году, и Талапкер. Так вот, я могу и хотел бы с вами, пользуясь случаем, поделиться коротко выжимками, с которыми я столкнулся в процессе работы юридической. В первую очередь у меня большие вопросы к судам, которые рассматривают наши исковые заявления. Права здесь, я уверен, большинства из участников ТО нарушены, когда созывается общее собрание. То есть по процедуре закона есть статья 46, где указано, что каждого письменно должны уведомить о собрании. Я думаю, у многих права эти были нарушены. И когда мы обращаемся в суд за защитой прав тех, кого не пригласили на собрание надлежащим образом, суды выносят очень, я вам скажу, разные решения. То есть в Новой Шимке, Жанайсиль, мне вынесли решение об отказе. В Талапкере я в 2019 году прочитал решение аналогичное, точно такое же, те же доводы там удовлетворяют. То есть по каким критериям суды рассматривают эти дела, мне интересно. Заинтересованы они при этом или нет, мне тоже очень интересно. Почему одна и та же проблема, одни и те же данные, но решения кардинально разные. У нас большие вопросы, я считаю, должны быть в судебной системе, которая рассматривает вопросы участников ТО-дольщиков. Это напрямую касается земли. Второе, что меня волнует, это работа прокуратуры. Объясню вкратце. Мое видение такое, что в Новой Шимке, что в Талапкере есть лица, у которых более 80% уставного капитала. Мы никак не можем добиться ответа, откуда у вас такой процент. То есть, что это значит? Человек единогласно принимает любое решение в ТО. Захочет заложить землю, пожалуйста, у него 80%. Что угодно может сделать. А как он получил эти доли? Никто не объясняет. И так вот, у меня предложение к прокуратуре, скажем, района. Возможно, по коллективной жалобе, обращениям участников ТО, почему бы не проверить у нас формирование уставного капитала первоначальное. Мне как юристу через запросы, я работаю с Новой Шимкой уже с 2020 года, и ответы идут очень долго, работа идет очень долго. Почему прокуратуре по инициативе граждан не проверить уставной капитал ТО на правоспособность его формирования? Вносились туда деньги, не вносились. Это очень важно для того, чтобы разобраться. Мы хотим каждый, например, Жанайсиль и Талапкер хотят выйти из ТО, но их оттуда не выпускают. Понимаете, не выпускают. У человека 80%, он держит их. И в Новой Шимке нам что говорят? Отпущу одного, уйдут многие, если не все. Так поэтому не выпускают, хотя по закону они имеют право выйти. Этот человек решает все. Поэтому мы считаем, что этот момент нужно пересмотреть. Уставной капитал, как он сформировался, нужно народу точно знать. Если все по закону, значит, надо менять законодательство. Но тут, на мой взгляд, не все по закону. И третье, что бы я хотел сказать, это вопросы к правоохранительным органам, то есть к полиции к нашей. Вон там находится, вон. У нас конкретные заявления были по поводу Талапкера. 3
3 статьи, 3 вопроса, на которые мы просили дать ответ. Обращались еще в феврале текущего года. До настоящего времени работа шатко-валко тянется. Нам обещают, что все сделают. То есть мы просим конкретно, опросите того, опросите того. Пусть покажут документы. Но этого ничего не сделано. То есть я полностью согласен со спикерами, которые говорили до меня, что нужна обязательно реформа земельного законодательства. Обязательно нужно строить новый Казахстан. Но при этом не забывать, что система правоохранительная, судебная должна работать надлежащим образом в пользу обычного человека, в пользу гражданина, а не в пользу тех, против кого мы выходим. Абсолютно верно. Спасибо. Так, я извиняюсь. Господин Фавры, вы, пожалуйста, гость. Пожалуйста, вы слушайте. У нас, да, вы гость. Значит, мы вас знаем. Значит, я что хочу сказать. Вот я благодарен адвокатам, вот таким, которые занимаются земельными вопросами. И в среду, Денис, мы будем в Астане проводить собрание земельных активистов Акмолинской, Северо-Казахстанской и Карагандинской областей. Ана солтүстік Қазақстаннан да жігіттер келеді, белсенділер. Және оған да адвокаттар да келіп қатысады. Адвокаты приедут, у нас будет команда группа адвокатов, которая будет делиться опытом друг с другом. Потому что везде проблемы одни и те же. Вот я земельной проблемой 5-6 лет уже занимаюсь, с 16 года. К сожалению, вот тут Максимовка, такой аул есть, я полгода ездил, почитал с ними. Менің көзім мынаған жетті. Өкінішке орай сот арқылы, мына заң арқылы жөн, оң нәтижеге жету өте қиын. Тіпті мүмкін емес деп айтуға болады. Сол үшін менің айтарым президент Тоқаевқа, бұл жерде саяси шешім керек. Өйткені сот жолымен бірнеше жыл кетеді, бәрібір соттар түбі осы латифундистердің жағына шешімдерін шығарай береді. Енді рас қой, жасыратыны жоқ. Сосын сіздердің өмірлеріңіз өтеді. Ал біздің буынымыз мына жер мәселесін шеше алмаса, онда біздің балаларымыз, немерелеріміз бұл жер қалай кетіп қалды білмейді қалады. Сондықтан жауапкершілік біздің буынымызда. Сосын мен айтарым, президент Тоқаев бұл жерде тек қана саяси шешім керек. Ана бұрынғы жүйені алып тастап, біз басқа әділетті жүйені орнатуымыз керек. Еще своим людям я говорю, я предоставляю слово. На этом, в принципе, мы высказались. Мы сейчас будем ждать реакцию от центральной власти, от местных властей, от соответствующих министерств. Если не будет никакой реакции на ваши призывы, то тогда мы по закону будем проводить такие мероприятия и дальше. Вы видите, никакого хулиганства, ешқандай бұзақылық жоқ, ондай ойымыз да жоқ. Бірақ ашық түрде айту, ол біздің құқығымыз. Мы являемся активным. Здравствуйте. Мы являемся участниками ТО АЭ Новоишимка, в частности, я, Князева Рита Карленовна. И хотелось бы сегодня рассказать о нашей наболевшей теме, которая тянется с 2020 года. Мы, определенная группа, подали заявление о выходе из состава ТО, но уже 3-й год мы не можем добиться того, чтобы нас добровольно выпустили, потому что обязательно находятся какие-то проволочки, обязательно находятся методы, которые воспрепятствуют нашему выходу. Мы, все граждане, хотим, чтобы наши дети росли, чтобы мы имели достойно вырастить свое будущее поколение, но это не дается в силу того, что одно лицо может решать все вопросы в ТО. То есть либо выхода, не выхода, либо назначение вот этой определенной суммы, которую вы получите в конце уборки, или еще что-то. Поэтому мне хотелось бы, чтобы нас услышали, и этот вопрос был решен на высшем уровне, и чтобы
я думаю, что в дальнейшем никто не сталкивался с этим вопросом, потому что мы живем в законном государстве, и у нас есть право приоритета и выбора. Хочу я в этом ТО находиться, или хочу я работать в другом ТО, или перейти в какое-то, или свое какое-то дело открыть. Поэтому я хочу, чтобы на это обратили внимание. Спасибо большое. Князева Рита Карленовна. ТО Новоищенко АЭН с участниками. Вот я запомнил Риту Карленовну. Раньше был закон, профильный закон о сельскохозяйственном ТО, где мы могли один дочь, один голос. И у нас была возможность выйти. Сейчас его отменили, заменили законом о кооперативах, которого закон о кооперативах есть, а кооперативов вообще нет, который мы пытаемся создать. По земельному кодексу статья 101, пункт 3. Хотим свое предприятие организовать маленькое. И вот любые, вот как Рита Карленовна объяснила, на любом собрании мы не имеем права. Просто вот 14 у нас было собрание по изменению устава. Устав вообще-то меняется всеобщим собранием. А там по участию в уставном капитале 88%, нас всего 13 человек пригласили, и мы ничего не можем поделать с этим решением. Устав кабальный. Там выход из состава не предусмотрен. Нарушает закон земельного кодекса, наши конституционные права и закон о ТО. Вот, уважаемый президент, вот интересно, кому мешал профильный закон именно о сельскохозяйственном ТО? Вот. Сәлеметсіздер ме, құрметті жерлестерім, бауырларым. Менің атым Алиева Гаухар, Шалқар ауылынанмын. Мен де сол жер мәселесімен. Құрметті Қасым-Жомарт Кемелұлы, сізге өтініп сұрайтынымыз халық атынан. Бізді ешкім естіп жатқан жоқ. Біздің жеріміз қайтарылсын дейміз. Сол үшін де сізден өтініп біз сұрайтынымыз Мұхтар Тайжанды қабылдауыңызды. Мұхтар Тайжан халық мұнын біледі. Халық мұнын түсініп, халықпен қазір бізбен тікелей байланысып жүрген адам. Біз сізден өтініп сұрайтынымыз Мұхтар Тайжанды қабылдап, біздің мұн мұқтажымызды шешуіңізді өтініп сұраймыз. Сіз айттыңыз, жаңа Қазақстан екенін көрсетіңіз. Біз референдумға бардық, сізді қолдадық, құттадық. Енді сіз де мына халықты, қазақтың халқын мұң мұқтажын шешіп, бізді қолдап, біздің ата бабамыздан қалған жерімізді қайтаруымызды өтініп сұраймыз. Көптен көп рахмет, Алла разы болсын. Мен туралы айтады деп ойлаған жоқпын, білмепті жоқпын. Енді осы ұйымдастырушы топқа мен тағы да осы жиынның аяғында тағы да рахметімді айтамын, баршаңыздың аттарыңыздан. Өйткені бұндай жиынды ұйымдастыру оңай емес ағайын. Қаншама мына ішкі саясатқа барып, дауласып, үгіттеп насихат жүргізіп, осындай бәрін ұйымдастыру жұмыс, үлкен жұмыс. Мына жігіттерге, Бибігүл өзіңізге шынымен де көптен көп рахметімді айтамын. Осындай біздің жиынымыз бұлай жоғары дәрежеде өтті деп есептеймін. Сіздер өз саяси деңгейіңізді көрсеттіңіз, құрметті ағайын. Оны билік те көреді, оны басқа ауылдар да көреді, бұны басқа аймақтар да көреді. Бүгінгі жиын ол үлгілі, өнегелі болды деп есептеймін. Қарамыншы топтың атынан Абылайға сөз берейін. Ассалаумағалейкум, құрметті әлеумет, алқалаған халайық, көпшілік. Баршаларыңызға рахмет, алтын уақыттарыңызды бөліп келгендеріңізге. Ауылдан келіп жатыр, тек қана біздің Целиноград ауданы, тек қана біздің Оразақ ауылы ғана емес, біздің ауданның өзінен 6-7 ауылдан келіп отыр, Қорғалжын ауданынан келіп отыр, Астраханнан келіп отыр. Рахмет баршаларыңызға. Негізі бұл бір проблема, жер проблемасы қазақтың, жалпы қазақтың бір проблемасы бұл жер. Ол жерге жайылым да кіреді, ол жерге егін алқап та кіреді, шөп алабы да кіреді. Осы жермен ағып жатқан өзендердің проблемасы да кіреді. Негізі енді барлығы ауылда
ауылдардың проблемасын айтып өтті. Бір проблема. Бірақ мен бір нақты тоқтай кететінім біздің ауылымыз туралы, Оразақ ауылы туралы мына жерде біздің белсенділер айта кетті. Соған қосымша ретінде Башко деген латифундист мына жерде міне плакатты салып алған. Ол барлықтарыңызға мәлім, әлеуметтік желілерде барлығы жүріп жатыр. Осымен де бірнеше рет кездестік, айттық, түсінбейді, естімейді. Сол себепті Башкоға қарап тағы да бір айтамыз. Ауылдың аталарымыз, әкелеріміз еңбек етіп, маңдай терін төгіп, қандарын төгіп, осы жерде еңбек етіп, бізге мұра қылдырып қалдырған жерді заңсыз беріп қойған 17 жылғы Целиноград ауданының әкімшілігінің басшысы болған Таткеев мырза. Ол кісі бар бұл дүниеде, кетіп қалған жоқ. Қазір облыста облыс әкімінің орынбасары болып отыр. Таткеев мырза, қазіргі облыс әкімі Ермек Боранбаевич, сіздерге айтамын да, Башко сізге айтамын да, халықтың жерін қалай халыққа айтпай, үндемей, заңсыз өздеріңізге алып алдыңыздар, солай үндемей ғана, ешқандай айғай шум шығармай жерді қайтарып беріңіздер. Осы біздің талабымыз. Дұрыс па, келісесіздер ме? Жерімізді қайтарып беріңіз. Және бұған бір үлкен бір себеп те бар. 18 жылы желтоқсанның 13-інде соттың шешімі бар. Мынау жерді алып қойған келісімшартты бұзу заңсыз деген шешім бар. Соны біздің Целиноград ауданының әкімшілігі сол шешімді орындаңыздар. Жерді алып қойған адамдар бар, белгілі. Тек қана жерімізді қайтарып берсін. Тек қана біздің Оразақ емес, Тайтөбе, Қараөткел, бүкіл қазақтың жерін заңсыз алған жерлерді қайтарып беріңіздер. Сол себепті. Рахмет. Енді құрметті президент мырза, сізге бірнеше рет біз үндеу жарияладық. Ауылдың ішінде тұрыпты, далада тұрыпты. Енді бүгін мінекей заң бойынша осындай бейбіт жиын ұйымдастырып отырмыз. Бұған енді үлкен рахмет. Қоғам белсендісі Мұхтар Тайжанға үлкен рахмет айтамыз. Осының барлығысын ұйымдастырып, реттеп атқан. Сол себепті құрметті президент мырза Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев, сіздің бізге бір ғана саяси шешіміңіз керек. Бір ғана саяси шешіміңіз керек. Негізі бүкіл соттардың бәрінен өттік. 5 жылдан астам 6 жылға кетіп бара жатыр, соттасып жатырмыз. Бүкіл заң бәрі бұзылып жатыр. Оны соттың құжаттарында бәрі белгілі. Тек қана сізден халықтың атынан талабымыз заңсыз алынған жерді сіздің бір саяси шешіміңізбен қайтарылып берсін. Заңды түрде халыққа қайтарылып берсін. Осыны сізден сұраймыз. Құрметті президент мырза Қасым-Жомарт Кемелұлы, сіздің саяси шешіміңіз бізге өте қажет болып тұр. Заңсыз алынған жерлерді қайтарып берсін бізге. Жер қайтарылсын бізге. Халық келсіз ба? Айтайын дегенім осы. Енді айналайын халқым, рахмет. Көпшілік, үлкен аталарымыз, аналарымыз, аға жеңгелеріміз, іні бауырларымыз келіп отыр. Осындай мінекей бейбіт, таза, тәртіппен барлығын ұйымдастырып жатырмыз. Рахмет. Алла баршаларыңызға разы болсын. Рахмет. Ардақты ағайын, маған да осындай жолы. Иә, жалған өтірік саясаткерлер болды да, бар да болады. Бірақ өз басым сіздерге айтарым. Мен сіздерді ешқашан сатпаймын. Мен аяғына дейін осы жер мәселесі шешілгеннен кейін ғана мен бұлай жарайды демалуға болады деп айтамын. Маған қандай да лауаз ұсынылсын, қандай да депутаттық ұсынылсын. Басқа мен әйтпесе бір жыл орында ана жерде бір тауып алмаймын өзім. Я тіптен онда отырушы едім. Жүрек. Мен жер мәселесі шешілмесе, мен жұмысымды тоқтамаймын ағайын. Менен тарапынан сатқындық болмайды. Оны сіздер оған сіз сенімді болыңыздар. Ал енді құрметті ағайын, енді кез келген қазақтың жиыны батасымен аяқталады ғой. Сондықтан рұқсат болса біз осы ауданның құрметті азаматы осында арнайы тағы да айтамын,
мүмкіндіктері шектеулі болса да үлкен ақсақалымыз келіп отыр. Сол ақсақал бәрімізге батасын беріп, осымен жиынымызды аяқтайық. Жарай ма? Я уже выразил благодарность и выслушал благодарность достаточно. Айналайын халқым, бүгінгі күні жиналған жиындарыңыз берекелі де мерекелі де болсын, артып қайтарылатын болсын, бастарың заман дендеріңіз сау болып, келешекте мол дастарханға ие болатын болыңдар. Ал енді мынау шынына келгенде қаламызда, даламызда осы жердің байлығын жеп, жердің байлығын жеп жатыр да, еміп жатыр. Соны білетін болсын. Особенно қалада тұрған азаматтар. Шынына келгенде елдің майы, жаңағы қайтып кетті осында. Сүті, басқа да қымызы, ас, сол астарыңыз қай уақытта болсын. Келешекте осы алған істеріне қайтпай алға басып, жаңа Қазақстанның жаңалығын көрсетіңіздер. Аллаху акбар. Алла разы болсын. Жақсылықта кездескенше. Рахмет.